Так, ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздермен Тимур Абув, яғни Абу Плей арнасы. Арнаға қош келдіңдер, достар. Бүгін бізде Укради Брейнроттың жалғасын көретін боласыңдар, достар. Менің қасымда Нако Плей. Амандасып жібер. Йоу, салам алейкум, жиги, қалайсыңдар? Жо, там мынандай легенданы кім таныды, айтыңдаршы, мынаны кім таныды, айтыңдаршы. Ема, Нако, сенде мықты заттар бар ғой, э? Короче, Сен екі мынаны екі подписчикке лаки беремін блок дедің бар. ғой, да, мынаны. Короче, менде екі тако лаки блок бар, Тимур. Сосын? Кеше ивенттен алғам ғой. Кеше ивенттен ағып қойғам. Ашуды ұмытып кетіппін базамда, ё-моё. Давай, давай, Сонда ашып ашып жіберсем қалай былай? Давай, смело, смело, давай, ашып жібер, давай, смело, кеттік. Бірдеңе түсіп Давай. қала ма деген сияқты ой ғой. Көрейік ал. Ема, Всем привет дейді, кім жазып жатыр? Сияқты мынау. Всем привет дейді. Ивентте жазады емес пе Е, бұл? достар, қараңдар. 5000 подписчикке жеттің ба дейді. Прикинь, мынау Сэмми. Алдыңғы видеода, достар, көрдіңдер ғой сендер да. Мен видеоны көрген шығарсың, Нако, да? Алдыңғы видео шыққанды. Шыққанда. Иә, бұл алдыңғы видеода- видеоны полный көріп шықтым ғой. Иә, сол видеода Сэмми маған 5000 подписчикке жетсең, саған өте керемет брейнротты беремін деп айтқан еді, достар. Мен әлі сенбей жатырмын, мен, прикиньте, чатқа жазып жатыр Сэммидің өзі, достар. Саған да көрінді ма экранға? Иә, маған да шықты. Е, саған типа сұрақ белгі қойып сұрады ғой сенен зат деп. А, ойбай, мен жазбаппын ғой чатқа. Ойбай, таңғалып қалыппын ғой. Чатқа жазсайшы, Нет, ё-моё. нет, пока что. Менде қазір ютубта 2300 ба? 2300. Жазып жібердім, достар. YouTube пока что менде 2300 подписчик бар деп жазып жібердім чатқа. Ты хочешь увидеть предмет, которого никто не видел дейді. Ема, достар, Ешкім ешкім көрмеген. Ешкім көрмеген затты көргің келе ма дей ма, ема? Потолок экранға жазатын болған ба? Ема, Ема, базар достар. жоқ. Ойлағанмын мен сенің алдыңғы видеоңды саған бермейтін шығар деп. Бермейтін шығар деп па? Ойбай, чатқа жазып жіберейін да, давай. Смело. Ема, достар, обратно ответ жазып жібердім. Сэмми бізге жазып жатыр экранға. Да, көретін боламын, не деп жазады екен бізге Сэмми. Что же ты готов дейді, достар. Что же Мен ты дайынсың готов ба дейді. дейді, прикиньте. Ема, достар. Дайынмын десей. Конечно. Жазып жібердім. Орысша монша жоқ енді, достар. Сначала дейді. Ема, достар, алдыңғы видеодағыдай өтініш, достар, сендерге үлкен ғана өтінішім бар. Қазіргі шыққан, көріп жатқан видеоларыңа просто лайктарыңды басыңдаршы, өйткені бізге Сэммидің өзі лайкты бас деп жатыр. Бізге дальше тағы да задание беретін болады, достар. Кеттік, дайынсыңдар ғой? Кеттік, ал біз задание алатын боламыз. Смело. Семьяға жазып жіберсей, бәрі Жазып уже жібердім, лайк міне. басты деген сияқты. Так, первое задание. Прикинь, біздің де, короче, бізде алдыңғыдай бірінші задание өте қарапайым болады дейді. Нако, көрейік ал, қандай бізге задание береді екен. Алдын қандай заданиялар болып еді бірінші? Бізде бір өте оп оңай задание болды ше, өте оп оңай. Тако деген Ма, типа анау чё ма? за? Тако, который Тако. сендегі ма? Зат емес па ана ивент, ивент типа ивент қос, негізі тако дейтін типа жейтін зат қой. Ивент чатқа жазып жіберейін да былай. Түсінбей жатырмын ғой, ё-моё. Мне нужно он брейнротов с тако дейді. Тако дейтін брейнроттан бізге 10 штук керек дейді, достар. Бізге алғашқы өте қарапайым заданиясы, достар, Сэммидің, достар. Бүгін зат емес қой, андай тако вторник емес қой, қалай болады екен? Ой, Сэмми деген, Сэммиға деген Ұрлап кету ол керек па? смело, ол деген Сэмми деген создатель, Сэмми деген осы ойынның создателі. Беремін десе, 6 секундта бере салмай ма, бауырым? Го деп жазып жіберейін да, давай деп. Е, жоғарыдан бірдеңе шықты ғой бізге. Е, прикинь, тако шығып жатыр бізге. Мынау не жоғарыдағы? Ема, базар жоқ. Ема, прикинь, Сэмми бізге Ивент, беріп ивент жіберіп қосып жатыр ма? жіберген ше. Ивент қосып жіберді ма, не? Иә. До того? А, Тимур, саған, короче, анау үстіне түседі ғой, сол сатып алу керек. А, міне, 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 келе жатыр, келе жатыр. О, сатып алу керек мынаны. Бір тако кетті. Мынау ма? Мынау, мынау, мынау. Та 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 такур ғой мынау. Е, типа осындай 10 брейнрот сатып алу керек саған, Тимур. А, все, все, понял. Ал кеттік, ал бізде тағы атайын деп жатыр, давай, кеттік ал. Атшы, давай. Смело. О, біреу өтіп кетті. кеткен жоқ па брейнрот? Е, тоқта, тоқта, жүгіре Тимур. алмай тұрмын. Тимур, мынаны ал. Ема, Ал, Тимур. ема, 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 ема. О, Да, былай үстін сатып ал, хорош. Сатып алдым, сатып алдым. Әдемі кетті, давай. Көрейік, ата ма екен тағы да бізге. Екінші брейнрот кетті бізге, яғни екінші тако Е, брейнротымыз. Тимур, мынаны ал, алынды. мынаны ал, Тимур. О, міне тако еще тағы да. Леонелло. Тағы біреу кетті. Қалай ойлайсың, бауырым? Ема, Тимур, сенде бір минут қалды ше. Бір минут Бір қалды минут ма? қалды, барып жинап алу керек. Иә, ана Міне, міне, ивент міне, қалды, біреу бір минут кетті. 45. Давай, тез, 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 тез. Төртінші ма? Бізде төрт. Жоғары жақты қарап отырмын мен. Жоғары жақта жоқ па? Көрінбей ма? Жоқ. Көрейік ал. О, біреу кетті. А, бесіншіні, по-моему, бесінші та. Көрейік ал, тағы да бар шығар ана жерде. Ат, давай, бер, бер, бер Мына енді. Ема, анау біреуге атат кіріп кетті резко, не ма? А, атып кіріп кетті ма уже? Анау, иә, типа міне ана жаққа біреу келеді кірді. ғой, атат резко кіріп кетеді. Алтау болды, төртеу қалды. Нако, менде. Үлгересің ба? По идее, смело үлгересің, иә. Иә, үлгеремін, үлгеремін, смело, давай. О, біреу, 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 үшеу қалды, достар. Бізде Сэмидің заданиясын орындалуына үш брейнрот қалды, достар, үш брейнрот, достар. Давай, келе жатыр, келе жатыр, Так, келе жатыр. Біреуге Опа, атты. опа, опа, міне, А, біреу түсті. кетті. Екеу қалды, Екі достар. қалды ма? Екеу қалды, иә, екеу қалды, достар, ағайындар. Сен Екеу. ала тұр, мен базарда брейнроттарды санап келейін, иә. Санап берші, нешеу бар Біреу, екен? екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, Нешеу болды? алтау, жетеу, сегіз. Екі Екеу қалды брейнрот ма? керек қой саған, Тимур. Екеу ма? Иә. Қазір, қазір беретін шығар. Давай, берші, берші, берші. О, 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 міне, біреу Әдемі. қалды, Анаған достар. Давай, сатып ал. Давай, біреу қалды. Біреу қалды, 13 секунд қалды. Давай, 13. Ема, 13 секунд. Ема, ей, Ема, тоқта, атты, тоқта, давай, тоқта. давай, давай. Ей, ей. Все, мен сатып алдым. Ема, рахмет та, Нако, от души. Ема, достар, 10 такой брейнротты сатып алды, достар. Ема. Ема, Смотри, соңғы секундта, ойлашы. Смотри деп жазып жібердім чатқа. Базар жоқ, Сэмми ема. бізді қарап отыр ма екен, көрейік, чатқа жаза ма екен. Нако, от души. Ема, патология. Бізге алғашқы 10. Ема, базар жоқ. Отлично дейді. Ема, достар, көрдіңдер ма? Сэммидің өзі «отлично» деп жазып отыр ғой. Ема, четко ма? Родной сияқты сөйлесіп жатсың, ырза болдым мен. Ой, ауылдағы брачкім ғой, бүйтіп жұмсап жіберетін Сэмми деген. Че, Брачка тушняққа ғой. кететін да брачка ғой деген. Очень просто дейді. Ал, достар, бізде өте қарапайым задание, жай ғана просто задание ғой, достар, просто көрейік. Ал Қандай задание береді екен? Ведь спагетти туалетте дейді. Удачи дейді, достар, бізге сәттілік тілеп жатыр. Сэммидің өзі бізге сәттілік тілеп жатыр, достар. Осы орайда сіздерге, осы орайда, достар, сіздерге айтып кететін жайт: менің арнама обязательно тіркеліңдер, достар. Егер алдағы уақытта осылай менің Сэммимен ойнағанымды қаласаңдар, Сэммидің задание алып орындағанымды қаласаңдар, обязательно менің арнама тіркеліп, лайктарыңды басыңдар, достар. Дұрыс па, Нако, дұрыс па? Иә, дұрыс. Спагетти Лаки блок сатып алуың керек па? Спагетти туалетте шығару керек маған, анау, который қымбат тұратын ше. Иә, ана магазинда затта ғой, тек ана секрет біреу, біреуін сатып ал, ашық барашы, может, түсіп Сол кетер. Сатып алдым. Саған сатып алу керек сияқты ғой. Опа, кеттім, сатып алдым. Ема, достар, менде 5000 роблокс бар еді, достар, мен сатып алдым вроде. О, шықты ма жоғарыда? Базанда, екінші этажында. Кәні. Ема, достар, Нерде көрдіңдер ол? ма? Сатып Ашық. алдым мен. Менде 5000 роблокс бар еді, сатып алдым сразу. Ой, сендер үшін аяғанда ит жесін, достар. Смело Алып ғой, кетемін маған ба қиын десем. емес қой. Ема, Ема, бірінші попытка. достар. Сатып алып түсіруің керек па? Ема, Тимур, сенде ақша қалмайды ғой. Сол ғой, тағы да көрейін ба? Ема, достар, қараңдар, маған беріп жатыр. А, Е, ема, қара. шығып жатыр мына жақта. Қара, Сэмми беріп жатыр. Е, достар, алдыңғы видеода көрдіңдер ғой, иә, өте керемет лаки блоктарды берді ғой маған, черный. Е, Сэмми, не істеп жатырсың сен? Е, ма, ананы Ема, ала сен. сатып үлгере Нако, сен алмай алшы. жатсың ба? Ананы сен ашшы барып. Ешкім сенген жоқ қой маған, сенесіңдер ма? Ешкім сенген жоқ. Менің Ема, мына лаки блоктар. Менің Сэммимен сөйлесетініме ешкім сенген жоқ қой. Нако, сенесің ба? Ема, Бәрі базар жоқ, өтірік мен де деп сенген ойлады ғой. жоқпын негізі. Қой, е, сен сенбедің ма, не? Иә. Ема, достар, прикиньте, Нако өзі сенбей жатыр ғой. Е, мынау кетіп бара жатыр. Ей, жүгір анаған. А, менде базамда Бесконечно көп сенбей екен ғой. беріп Болды, жатыр. болды, болды. Кете Сэмми, берсін. Сэмми, көп рахмет, бауырым, көп рахмет. Болды, сатып жіберейін ба астындағын? А, мына керек емес қой, сатып, иә. Не істеймін оны бірақ? Сенде робокс бар ма? Удача сатып алсаң, негізі көмектеседі. А, Мен бұрын лаки блок ашқан видеода көмектескен ше. Сөйтейін ба, сатып алайын ба? А, дұрыс айтасың, Нако, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қазір сатып аламын, қазір, қара. Удачаны аламын да былай. О, міне, достар, қараңдар, сатып алып жатырмын сендер үшін. 249 роблокқа сатып алып жатырмын, достар, 999. О. Ал, тағы да сатып аламын. Кеттік. Ал, достар, ой, сендер дегенде ақшамды аямаймын ғой, достар. Главный, сендер лайктарын бассаңдар болды. Главный, лайктарын басыңдар. Е, Сэмми не істеп жатыр енді? Мынаған қараңдар, е, достар. Ей, Сэмми. Ей, андай везение, тек осы лаки блок шығатын қылып тастады ол. Ой, смело ала бер деп тұр ғой, общем, е. Қарашы, Ема, мынау. достар, көрдіңдер ма? Бесконечно лаки блок шығатын болса, Роблокс, ойлашы сен. Ойбай, ойбай, ай, ғой мынау деген потолок қой бұл деген, достар. Қай ата бабаң мынандай лаки блокты ашып жатыр, айтыңдаршы? Ема, Еще достар, қазір шықпай түсіп қалды кетсе, ғой. анау ла секрет комбинация ма, сондай бар еді ғой. Сол ғой, бәле, шығып кетсе, сол зор болатын еді. Көрейікші, ал, не береді екен? Е мое, бермей жатыр ғой че то. Береді, давай, береді, береді, дос. Көресіңдер ғой, беріп жібереді қазір, қараңдар. Опа, мынаны беріп жіберді ма, не? Ема, достар, бермей жатыр, бермеймін дейді ғой. Е, мынау неге көзім Беріп күйік қалады болып ғой отыр? негізі. Бұл сондай, шансы көп қой, ол түсе береді сол. Ема, достар. О мое. А, маған берші, сатпай, маған бере салшы. Ала бер, ала бер, смело. Ойбай, ашпаппын ғой мен. Күте түрде ашып жіберейін мен саған. Ала бер, ала бер. Сөз. Е, не істейсің? Ол жаман нәрсе ол деген болмайтын брейнрот қой. Блин, ананы шығып Ема, ана розовый түсе береді ғой. Розовый түсе берді ғой. Блин, достар, неге розовый? Е, мына мен түсімде көретін шығармын бір күні. Ой, кетші, бермейді маған ананы, бермейді маған. Кетші, бар, күйдіріп. Ема, базар жоқ. Неудача может, если все подпишутся на канал, повезет дейді. Ема, достар, менің каналыма тіркелсеңдер, мүмкін, жаңағы брейнротты беруі мүмкін дейді. Обязательно менің арнама тіркеліңдер. Давай, тез, тез, тез. Сэммидің айтқан брейнротын түсіріп алайық. Яғни анау қолын көтеріп жүретін туалет бар ғой, соны түсіру керек бізге, короче. Е мое, ал көрейік. Ал бізге тағы да ол беріп жатыр түссін деп. Давай, соңғы попытканы қолданып көрейік, иә. Тағы да сол розовый түсіп жатқан шығар қайта қайта. Иә, сол розовый, біріншісі, бірінші лаки блоктан сол Айттым түсті ғой, розовый. білдім ғой, көтім сезеді ғой мен, достар. О, қасқамаңда мынаны беріп жатыр ғой қайта қайта. Е мое, достар, неге розовый? Неге розовый, достар? Мен еркекпін ғой, не істеймін мен розовыйды? Қыз емеспін ғой. О, есок түсті, базар жоқ. Ой, әдемі. Алдыңғы видеода зорға түсірдің емес пе? Соны айтамын ғой, көтім қиналып түсіремін соны. О, мына розовый қайтадан шығып жатыр ғой, хайуанат. Е, ана розовый бар ғой, кімге берейін? Чат, айт, жазыңдаршы, кімге беріп жіберейін саған, чат? Неге, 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 неге кеше сынды, кеше неге, неге кеше сынды, неге көп кесе деп шығып кетсең, иә. Е, кеше түспейді маған. Болды, болды, маған түспейді. Так, достар, егер сендер осы видеоның астына көп комментарий жазсаңдар, яғни көп дегенде өте әдемі, прям осы видеоны мақтап, красавчик, четко бір комментарий жазсаңдар, сол комментарияны келесі видеода, өзіме ұнаған комментарияны экранға шығаратын боламын, достар. Так что обязательно лайктарыңды басып, өте керемет комментарияларыңды қалдырып кетіңдер, достар. Келесі видеода кімнің комментарийі экранға шығатынын көретін боласыңдар. Ал бәріңе сәттілік, бәріңе сәттілік, бәріңе сәттілік. Не болып жатыр мына жерде, достар? Достар, короче, мен екінші этажын қарап көрейінші, барып не болып жатқанын көріп келейін. Ема, достар, мынаған қараңдар. Ема, достар, қараңдар, спагетти туалетте шықты менде. Ей, ей, мынау, мынау не болып жатыр? Мынау не болып жатыр? Ей, тоқта! Ема, достар, мынаған қараңдар. Айбүй, анаған қараңдар. Ема, достар, анау жоқ болып кетті, прикиньте. Ема, достар, Самбиге жазып жібердім чатқа, не дейді екен, көрейікші. Ал нет дейді. Что? Е мое, достар, не болып жатыр? Болды, ана керек емес маған, түспейді уже, маған керек емес мыналар. Сами керек емес, рахмет, болды, түспейді уже маған анау нәрсе. Что там, Күйдегі. Тимур? Прикиньте, бағана ше, көз алдында А? ана жаңағы спагетти туалет бар ғой, бүйтіп жүгіріп жүретін. Иә. Келеді да, мен бадамда пайда болады да, и барады да, жүгіріп қашып кетеді ғой өз өзімен. Қалай қашып кетеді ол, Тимур, бля, қумашы? Мен білмеймін ғой енді. Сен енді жалпы бір көрген шығарсың да, типа андай брейнроттан қашып кеткенін көрмеген, көрмегенсің ба, көргенсің ба, білмеймін енді, бірақ көз алдымда сол нәрсе болды. Ема, Мына жерде көрген тұрады жоқпын да, даже. қарасай, мына Сенен жерде бірінші тұрады да, рет қарасай. естіп тұрмын ғой. Мына жерде тұрады да, мен бағана спагетти туалетте ше, тұрады да, сен қарап тұрсың да, бүйтіп қашып кетеді, бүйтіп жүгіріп. Базар жоқ, бірақ сенен бірінші рет естіп тұрмын ше. Ема, достар, не болып жатыр? Иә, короче, нако бағанағындай қашып кетеді ғой, прикинь, вах болып қалғансың ғой. Ей, жарайды енді, нормально. Базар жоқ. Ема, видеода көрсең, жырылып қалатын сен до того ше. Е, не болып жатыр? Сами че то бізге бірдеңе жеткізе алмай жатыр ғой. Не деп жатыр Сами бізге? Сол Көрейікші. бірдеңе жаза алмай тұр ше. Ема, достар, короче, бізге Сами бірдеңе жаза алмай жатқан сияқты. Қазір экранын қайтадан жазатын шығар, күтіп отырмын енді, жалпы не айтады екен, Ема, не береді екен? Коко фанта или фанта шықты. Вот твой слон дейді. Маған прикол ұстап отыр ғой. Сам прикол ұстап. Ема, саған бере салайыншы, алшы. Ема, Маған базар өткен жоқ. бөлімде маған да осылай, тура осылай Ана. прикол ұстаған. Саған бердім подарка. Менде де екінші аккаунтымда тұр бұл. Ой, шутка деді ғой. Ема, достар, бізге Сэммидің өзі прикол ұстап жатыр ғой до того ше. Е, кезінде мен сені білесің ба? Не торопись, ты еще не достиг 5000 подписчик дейді. Достар, достар, көрдіңдер ғой, иә, маған Сэммидің өзі айтып отыр: 5000 подписчикке әлі жеткен жоқсың, егер 5000 подписчикке жетсең, мен саған өте керемет брейнротты беретін боламын, яғни ешкімде жоқ, әлемде жоқ брейнротты саған беремін дейді, короче. Так что давайте 5000 подписчикке бірге жетейік. Лайктарыңды басыңдар, төменге көп комментарий жазып кетіңдерші, достар. Келесі видеода тағы да Сэммимен бірге видеоны түсіретін боламын. Бәріңе рахмет, келіңдер. Ты выполнял свое все свое задание дейді. Ема, ал достар, бізге көріп тұрсыңдар, жоғарыда Сәмидің өзі жазып жатыр. «Сен барлық заданияны орындадың» деп жатыр, достар. Әрине, мен орындаймын, өйткені мен өте керемет адаммын, достар. Білесіңдер ғой, иә, мен красавчикпін ғой, білесің ғой, мен красавчикпін. Красавчиксің ғой сен. Е, Нако, түрің не болып кеткен, шашың? Шашым нормально. Очки ма, бірдеңе киіп алса, көзің көрінбейді ғой, жіп болып отыр ғой. Сол ғой, сол. Е, үстінде мелердің киімі ғой. Ема, достар, мынаған Жоқ, қараңдар. Басқа ғой. Мынау не? Мынаған қара, ема. Ебать, не мынау? Не? Нубини Мынау? Пиццанини. Нубинини Пиццанини ма? Саған Маған саған подарок бағана айтып еді ғой, білесің ба? Иә. Саған бағана айтып еді ғой, білесің ба? Аха. Ана видеоның басында ешкім көрмеген зат па, бірдеңе деп еді бағана, ұмытып қалдым мен. Ема, достар, қараңдар, Нубини Пицца, йо, тілім келмей жатыр ғой, Пиццанини. Ё-моё, тілім до того бұралып қалды ғой, бүйтіп бір біріне қысылып. Ема, достар, «До свидания, мне пора идти» дейді. Достар, көрдіңдер ғой, достар, маған ешкім сенген жоқ. «Сен Сэмимен өтірік сөйлесіп жатсың, Сэмми өтіп не істемейді, анау мынау» деп ше. Міне, достар, сендерге дәлел, міне, достар, сендерге үлкен дәлел. Ема, достар, бәріңе рахмет. Осымен арнаға тіркеліңдер, лайктарыңды басыңдар. Егер де осылай менің Сэмимен бірге ойнағанымды қаласаңдар, Сэммидің тапсырмасын орындағанымды қаласаңдар, арнаға обязательно тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Себебі егер менің арнама тіркелетін болсаңдар, мына Чуп Чуп Сахурды сіздерге сыйлайтын боламын. Оның шарттары: тек менің арнама тіркелулі болуларың керек және осы видеоның астына өте керемет комментарияны жазып кетіңдер. Сол комментарияны келесі видеода экранға бүйтіп, үлкен экранға бүйтіп жазуды шығарып көрсететін боламын, достар. Осы Чуп Чуп Сахурды жеңіп алуды барлықтарыңызға нәсіп етсін, достар, барлықтарыңа бұйырсын. Бәріңе рахмет. Сіздермен бірге Қосымша болған- задание: менің каналыма да тіркеліп кетіңдерші. Дәл солай, достар, Наконың да каналына тіркеліп кетіңдер. Наконың каналына тіркелмесеңдер, үлкен, үлкен, үлкен қате болады, достар. Так что төменге пікірлерін жазып, өте әдемі сөздерін жазып отыруға тырысыңдар. Бәріңе рахмет. Сіздермен бірге болған Абу Плей және Нако Плей, достар. Бәріңе рахмет, давайте.